сахнада. Ертеде түлкі мен тына дос болды. Бір күні түлкі тынаны қонаққа шақыртты. Тына, маған қонақ болып келші. Жарайды. Тына, маған қонақ болып келші. Жарайды. Содан соң тына келеді. Сәлем Тынажан, кел төріне, сені көруіме қуаныштымын. Екі тәрелкеге тамақ салып, Тынаға ұсынады. Тына, мен тамағым саған ұнамады ма? Жоқ. Әкел, онда өзім тауып шырқайын. Кешір Тынажан, саған беретін ештеңе жоқ. Онда сен маған қонаққа кел. Жарайды. Тоқ. Қош келдің түлкі достым. Қош келдің түлкі достым. Сені көргеніме қуаныштымын. Екі құмараға тамақ салып, түлкіге ұсынады. Тына болса, тұмсығын салып, тоя жеп алады. Түлкі болса, аш қылып, беш қылып, жалапты. Содан бері түлкі жынданып кетіп қалады. Сондан соң түлкі мен Тына дос болмапты. Дос болмапты. Өкінішті жағдайы, үйіне тамаққа шақырып, біреуі құмыраға, біреуі тарелкеге тамақ салып берген, оны жей алмай қалған, сонымен екеуі дос болмай қалған. Көп рахмет қыздар сіздерге. Қыздарға қолдау көрсетіңіздер.